Мектеп түлектерінің назарына. Алда ұлттық бірыңғай тестілеу. Ұлттық тестілеу орталығы тест емтиханын тапсыру барысында жауап парақтарын дұрыс толтыру ережесімен аудиториядағы тәртіп ережесін еске салады. Бірінші секторда бітірушінің тегі, есімі және әкесінің аты жазылады. Екінші сектордағы торкөздерге рұқсатнамада көрсетілген бітірушінің жеке коды толтырылады. Әр сан астындағы торкөздегі сандарға сәйкес дөңгелекшелер боялады. Үшінші және төртінші секторларда емтихан кезінде бітіруші отырған орынның нөмірі және оның сұрақ кітапшасы нұсқасының нөмірі боялады. Бесінші секторда емтихан тапсыратын лек пен аудитория нөмірі қойылады. Лек нөмірі рұқсатнамада көрсетілген емтихан болатын күн бойынша анықталады. Алтыншы, жетінші, сегізінші, тоғызыншы секторларда сұрақ кітапшасындағы қазақ тілі, орыс тілі, Қазақстан тарихы және математика пәндері тапсырмаларының жауаптары боялады. Оныншы секторда бітіруші таңдаған болашақ мамандыққа байланысты пәннің дөңгелекшесі және сол пән бойынша тапсырмалардың жауаптары боялады. 11-ші сектор ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысушылармен боялмайды. Бұл сектор кешенді тестілеуден өтетін және шығармашылық емтихан тапсыратын талапкерлерге арналған. Естеріңізде болсын, жауап парағын толтыруда жіберген қателіктер үшін оқушы жауапты. Ұлттық бірыңғай тестілеуден өту барысында бітірушіге тыйым салынады. Аудиториядан рұқсатсыз және жеке шығуға, бір орыннан екінші орынға ауысып отыруға, сөйлесуге, емтихан материалдарын ауыстыруларына, көшіріп жазуға, шпаргалкаларды, оқу әдістемелік әдебиеттерді, сонымен қатар тест мазмұны мен олардың дұрыс жауаптар кодын ашатын мәліметтерді пайдалануға, калькуляторды, фотоаппараттарды, ұялы телефондарды, рацияларды және басқа да коммуникация құралдарын қолдануға. Тестілеу кезінде бітірушіден тыйым салынған заттар табылған жағдайда ол аудиториядан шығарылады. Тестілеу нәтижесі жойылады. Тестілеу уақыты аяқталған кезде бітіруші емтихан материалдарын тапсырудан бас тартқан жағдайда тестілеу нәтижесі өңделмейді. Сізге ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру кезінде сәттілік тілейміз.